Еліміздегі нарықта 20 жылға жуық уақыт қолданыста жүрген кореялық фрима өнімінің ресми өкілдері қала тұрғындарына жалған өнімді сатып алмауға шақырады. Осыдан бір апта бұрын 3-ші мегаполисте фрима құрғақ сүт өнімдерін қолдан жасап, заңсыз сатқан азаматтар ісі белгілі болған еді. Мұндай көлеңкелі бизнес сапалы тауардың хатына кір келтіреді деп отыр компания мамандары. Себебі антисанитариялық жағдайда жасалған өнім адам денсаулығына зиян келтіреді. Түп нұсқадағы өнімнің басты ерекшелігі оның құрамымен жоғары сапасында. Осыдан бір апта бұрын жаңағы жертөледі істеп жатқан жерінен осы біздің фрима өнімінің атын жамылып, жаңағындай жертөледі антисанитариялық талаптарға сай емес жерде осы адамдардың осы істеп жатқан осында қолға түсті. Енді оқсілерге қазір азаматтық жаңағы штрафтар, административный штраф және де қылмыстық іс қозғалатын болды. Сонда яқы жалған өнім нарықта арзан бағада сатылады дейді мамандар. Қазір таңда жалған өнім арнайы сараптама жасау үшін сала мамандарына табысталған. Осы жалған менен, түп нұсқа менен жалғанның уайымашылығын біліп, халқымыз тек қана осындай жаңағы түп нұсқасын алса екен деген ойдамыз. Осы орайда қала тұрғындарына фрима құрғақ сүт өнімдерін аларда оның арнайы стикері бар екендігіне және тығыз орналасқанына назар аудару қажет дейді фрима өнімнің ресми өкілдері. Нұрлан Абдрашид, Мұрат Адинаев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.